Армысыз қымбатты көрермен, әдеттегідей апта басы дүйсенбіде өздеріңізбен тікелей эфирде қайта қауышқанымызға қуаныштымыз. Бүгінгі эфир тізгінде мен Мира Исатай, сонымен қатар шығармашылық және техникалық топ мүшелері. Бала тәрбиесі, оның болашағы әр атана үшін өзекті мәселе. Әсіресе ұл қызы жасөспірім жасқа жеткен кезде атанада түрлі күрделі мәселелер пайда болады. Оның ортасы, кей балалар тіпті мінез құлқы өзгеріп атанасына қарсы шығатын кездер болады. Дәл осындай сәтте жасөспірімдік кезең ол өтеді де кетеді деп кей атана бейжай қарауы мүмкін. Бірақ дәл осындай жасөспірім кезеңде жаман ортаға жолыққан баланы кейін қайта тәрбиелеу немесе қайта өзінің қасында ұстау қиынға соғып жатады. Оның арты не суицидке болмаса бір құмар ойынға соқтығуына, әуес болуына алып келуі де мүмкін. Бүгінгі біздің бағдарламамызда осы бала тәрбиесіне арналмақ ата ана. Не нәрсені жадында ұстауы тиіс, балаға қалай қамқор болу керек, қандай қамқорлық білдіру керек, жылу беру керек деген сияқты бүгінгі біздің студия мамандарымен меймандармен таныс болыңыздар. Ақтөбе облыстық ғылыми тәжірибелік орталығының психологиялық әлеуметтік қолдау бөлімінің әдіскері Сәрсенғалиева Майра Тұрарбекқызы және де ата-ана Тахауи Ахтанов атындағы Ақтөбе облыстық драма театрының актрисасы Шалқия Бақытжанова. Қош келдіңіздер. Қош көрдік. Қош көрдік. Көңіл күйлеріңіз қалай? Жақсы. Бүгінгі енді біздің тақырыбымыз өзекті тақырыптардың бірі болмақ. Жаңа айтып жатырмыз ғой, баланың әсіресе жасөспірім кезге келген кезде ортасы өзгеріп, бір мінез құлқы өзгеруі мүмкін. Осындай жағдайда ата-ана нені ескеру керек? Алдымен жалпы жаман орта дегенімізге бір анықтама беріп алайықшы. Жаман орта деген сіздердің ұғымыңызда қандай? Ана ретінде және маман ретінде неден сақтандыруымыз керек баланы? Енді жаңа сіз айтып кеткенде жасөспірімдік шақ өте былай айтқанда күрделі кезең деп айтуға болады. Бала үшін, яғни адамның өмірінде ұзақ мерзімді алатын жасөспірімдік шақ, яғни адамның қалыптасатын уақыт мезгілі. Енді бұл қазір жасөспірімдік шақ бұрын деген енді 13 жастан басталады десе, қазіргі таңда 11 жасқа көшті деуге болады. 11 жасынан бастап бозбалалық шаққа дейін осы жасөспірімдік шақ саналады. Енді жасөспірімдік шақтың ерекшеліктері туралы шамалы әңгімемізді қозғап кетейік. Яғни ең бірінші оның көрінісі физиологиялық тұрғыда. Яғни адам, баланың дене бітімінің өзгеруі, одан кейін психологиялық мәселе туындауы мүмкін. Яғни баланың өзіне өзі көзқарасы өзгеруі мүмкін, өзін бағалауы өзгеруі мүмкін, сенімділігі артып немесе кемуі мүмкін. Яғни ол бала осы шақта осы әлемге, яғни өмірге не үшін келдім, мен қандаймын, ортада кіммін деген сияқты сұрақтар толғандырады. Және ол толық жауапты ала алмайтын кезең. Егер толық жауап ала, ең бірінші толық жауапты оған беретін, ол ең бірінші әрине ата-ана. Ата-анадан кейін ересектер дейміз, яғни ол мұғалім мектептегі, одан кейін жаңағы егер қосымшаға баратын болса қосымшаға, спорт болса спорт, яғни тренер дейміз, яғни жаттықтырушылар, яғни ересек адамдар осы балаға қалыптасуына үлкен бір септігін тегізетін адамдар. Енді орта, баланы отбасынан бастап ең бірінші қалыптасатын кезең енді отбасында ғой. Одан кейін бала өсе келе, жаңа айтып жатырмыз енді, баланың 3 жасында келгенде ең бірінші көретін ортасы бар, ол балабақша. Одан кейін, яғни ол кезде де дағдарыс болса, екінші кезеңі мектепке табалдырға аттаған кезеңі екінші дағдарыс. Одан кейін үшінші дағдарыс, яғни жасөспірімдік шақ дейміз. Бала мектеп кезеңін, жаңа балабақшадан бастағаннан кейін, яғни ортаны түсіне бастайды. Осы орта мектепке келгеннен кейін орта балаға үлкен септігін тигізеді. Баланың жақсы қалыптасуына жаңа айтып жатырмыз, класс жетекші, мұғалімдер, сыныптастары үлкен бір септігін тигізеді. Енді біз былай қараса, мен өзімнің тарапымнан да айтар едім, жаман орта деген жоқ. Негізінде жаман ортаны қалыптастыратын сол адамдар. Яғни егер біз баланың тәрбиесіне мұғалім ретінде, ересек ретінде бейжай қарайтын болып жатсақ, әрине ол тыс орта іздей бастайды.
Ягни ол тыс орта, жақсы орта еместейміз, ягни дала ортасы болуы мүмкін. Ол әр түрлі ортада зиянды әрекеттерге әуестенуі мүмкін. Ішімдік, ішу, шылым шегу, жаңағы есірткі қолдану дейміз. Одан кейін, одан да жаңағы тағда бір дұрыс емес діни секталарға кіріп кетті. Яғни осы сәттерде жаман орта деп соны ғана айтамыз. Енді осы ортаға еніп кетпеу үшін баланы қалыптастыратын ең бірінші атана, одан кейін жаңа мектеп деп айтамыз. Енді осы жерде атана ретінде, Шалқи апай, өзіңізге сұрақ қойып, сіз үшін жаман орта балаға қандай? Қандай әсер береді, және жаңа айтып жатыр ғой, енді тек ішімдік, есірткі қолдануды ғана айта аламыз да, басқаның барлығын бірдей жаман ортаға жатқызуға келмейді. Әрине. Қайырлы күн, бізді көріп отырған көрермендер, мына бүгінгі жақсы тақырыпты қозғап шақырып отырсың. Ата-ана ретінде келіп отырмын, мен қазір ата-ана дегенде енді менің балаларым бәрі үлкен болып кетті, мен соны қазір немерелердің тәрбиесін тәрбиелеп отырған әжеміз. Балалардың тәрбиесі әрине отбасынан басталады ғой, оны бәріміз де білеміз. Отбасы қандай болса, баланың да тәрбиесі сондай болады. Ата-анаға қарайды, ата-ананың мінез-құлқына қарайды. Ата-ана деген енді үйден шыққанда осы ата-ананың мысалы ұрыс-керіс болып жатса, жақсы көңіл-күй болса, соның барлығы балаларға әсер етеді ғой. Енді біздің балаларымыз үлкен болып кетті, әрқайсы өзінің отбасы бар. Қазір немерелерге мен сыртта болса да, олар немерелер бізбен бірге тұрмайды, өздерінің әрқайсының өзінің үй жайы, өздері бөлек тұрып, өз ата-анасы тәрбиелеп жатыр. Бірақ сырттан мен соларды қадағалап отырамын. Қайда кетті, қайда бара жатыр, қыздар көбіне, менің немерелерім бәрі қыздар. Осы жерде енді бір 10-нан аса немерем бар, санын айтпай қояйын. Көбісі қыз бала. Қыз балаларды енді мен өз басым қатты ұстайым деп айта алмаймын, бірақ та тәрбие айтуменен, мына біздің жүрісімізбен солай тәрбиелейміз. Қыздарға мен сырттан өзім қарап отырамын, қайда кетті, мектепте сабағы қалай. Мысалы, әжесі болсам да, ата-аналардың орнына мен өзім жиналыстарына да барып тұрамын. Қазір енді қыздарымыздың алды студент болды. Мына қазір жазғы каникулға шығып жатыр студенттер. Ал немерелерден мектептің бәрі каникулға шықты ғой, бірақ тәрбиенің бәрі отбасынан басталады. Мынау жаңа балабақшаға барып жатыр кішкентайларымыз. Балабақшаға барып жүрген мені қызымның қызы бар, Сара деген. Сол енді тәрбиені сол қазір балабақшадан алып жатыр. Балабақшада қалай өзін ұстайтынын үйге келгенде көріп жүрміз. Сыртта болсам да енді бізге жаңа телефонменен салып көрсетеді ғой. Анан жаңа ол жаққа барғанда басқа бала. Балабақшаға барғанда басқа, үйге келгенде басқа. Үйге келгенде балабақшада істеген сол үйге келіп көрсетеді. Оны бізге көрсетеді жаңа ата-анасы. Мұны балабақшада осындай мінезі бар көрсетіп жатқан деп. Бірақ соны біз енді, ой, ол жақта сондай жасап жатыр екен, үйде балай болады ғой деген емес, оның бәрібірде де балабақшаның тәрбиешілеріменен барып сөйлесіп, сөйтіп жүреді ата-аналары. Бірақ өз басым мен сыртта отырып, қыздарды бақылаймын, қайда кеткен, оқып жатқан сабағын, немен айналысатын, көбісі менің немерелерім. Біреуі жаңағы таэквондомен айналысады, соныменен сабақтан бос уақытында ата-аналар апарып жүреді, кейде мен соларды аяп кетем. Демалуға уақыты жоқ, сабақ болады, түске шейін оқыса, түстен кейін таэквондосына барады, одан келеді сабаққа барады. Бірнеше үйірмеге қатысады. Тағы бір немерем скрипкаға барады, бірінші музыкалық мектепте. Ол да жаңа қалмайды ғой. Сабақ, сабақтан кейін колледжге барады, одан жа мектебіне барады, одан жа конкурсы болып жатыр. Бірақ соның бәрі балалар үшін жақсы ол. Бос уақытын басқа жаман іспенен айналыспауға уақыттар жоқ деп ойлаймын өз басым. Одан кейін немерелер енді жайлап өсіп келе жатыр, енді соларды көріп олар да сондай бір. Содан кейін жаңеге барады, бассейнге барады. Оған да алып бір таң атпай жаңағы бала машинаға салып, ұйықтап машинасын ұйықтап жатқанын көрсетеді ғой. Құдай-ай, мынаны таң атпай сағат 6-дан тұрғызып алады да бассейнге апарады. Мен айтамын, суға барғаннан кейін түске сөн ұйқысы ашылатын шығар деймін ғой. Сондай мен айналысады, әйтеуір сыртта мен өз басым тәрбиесіне бос уақытын босқа өткізбесін деймін. Сондай. Ал енді бізде қазір жазғы каникул басталды. Студенттерде де, оқушыларда да көп енді бос уақыттары
біраз уақыт болатындай. Әрине бар. Осы уақытта, әдетте енді сабаққа дейінгі бос болмаған уақытында бала босайды, атана көбіне енді айтамыз ғой, күн көрістің қамымен таңертеңнен кешке шейін жұмыста жүреді, балаға қарайтындай шамасы болмайды деп. Осы уақытта баланы қалай бақылауда ұстауға болады? Яғни, енді бірі ауылға ата-әжесіне баруы мүмкін, бірі жаңағыдай үйірмелерге баруы мүмкін. Ал ондай жан жаққа шығуға мүмкіндігі жоқ балалар. Үйде қараусыз жай ғана телефонмен қалатын балаларға мысалы. Бос уақытын қалай тиімді өткізу керек? Ата-ана көбіне бізде тіпті қарапайым бір-екі жасар баланың өзіне телефонды қолына ұстатамыз, жыламаса болды дейміз, тып-тыныш отырса екен деген сыңайлы. Ата-анадан қандай көмек қажет балаға? Нені ескермейді? Әсіресе жас ата-аналар. Сіз көбіне айтады ғой мамандарына, баланы құшақтау керек, оған жылы сөз айту керек деген. Бұл дүниелер өте аз сияқты қазір. Әрине. Енді сіз бірнеше сұрақты қамтып кетіп отырсыз. Иә, бірден сізге айтуға да жеңіл болсын деп. Яғни, ең бірінші, жаңа айтып жатырсыз ғой енді мектептен қазіргі кезде балалар жазғы демалысқа шығып жатыр. Енді ең бірінші ата-ананың міндеті деп айтамын, ол күн тәртібін құру. Яғни, бала үшін осы жазғы мезгілге күн тәртібін құру. Үш ай бойы бала немен айналысады, және күнделікті немен айналысады. Таңертеңгісін әрине ата-аналар көбісі жаңағы қозғамауға тырысады. Ұйқысы қансын, мектепте оқыды деген нәрсе бар енді, демалсын деген сияқты. Енді дұрыс, ол жақсы. Енді бірақ сол уақыттан бастап, яғни тұрған уақыттан бастап, кешке дейін немен айналысады. Яғни ата-ана өзі келген кешен жұмыстан, ол баланың күн тәртібін жасап қойып, соны жұмыста отырып бақылауына болады. Яғни онда не істеуге болады? Қандай кеңестер беруге болады? Яғни баланың қызығушылығын бірінші анықтау. Яғни жаңа кісі айтып отыр ғой, яғни менің балам жаңа қосымша спортқа барады, таэквондо, бассейнге барады, жаңа скрипкаға, музыкальный барады деп. Осы әуестігін әрі қарай жалғастыра беруіне де болады. Не болмаса, мысалы, жасөспірімдік шақта көбіне балалар өз қызығушылығын тоқтатып, басқа нәрсеге әуестене бастайды. Яғни, мысалы, тіл үйрену. Немесе онлайн қыз балалар, яғни қазіргі таңда мысалы кейбір ата-аналардың сұраған кезде қызым жаңа пісіруге әуестенеді екен, мысалы кулинария дейміз, иә. Сондай немесе тігін көп ата-аналар, мен жаңа өзімнің жаңа тәжірибемде кездескенде кейбір ата-аналар қазіргіден бастап балаларды жаңа бисер, не болмаса қол өнермен айналысуға үйретіп жатыр. Сондықтан әжелер, мысалы, менің өзімнің жұмыстас қасымда отыратын жаңа келіншектің мамасы, яғни анасы, ол да өзінің немересіне жаңа құрақ көрпені құрауды үйретіп жатыр. Бір оқитын қызға құрақ көрпе. Соған мықты қызықтым. Яғни ол не деген сөз? Әже өзінің қолындағы қолынан келетін нәрсесін, ісін, яғни немересіне тікелей беріп жатыр. Мүмкін ол кісінің кезінде қызына беруге қол тимеген шығар, яғни жұмыста болған шығар. Қазіргі таңда ол кісі бос, пенсияда болғасын, ол немересін баулып жатыр. Міне, сондықтан баланың ең бірінші қызығушылығын сұрап, сол нәрсеге әуестендіру. Бассейнге бару, мысалы, кейбір балалар бар, жаңа атқа мінгісі келеді. Қазіргі таңда ипподром бар, істеп жатқан. Сол нәрсеге барып, баланың жаңағы мауқымын дейміз ғой, баланы басу, рахаттандыру. Мысалы, енді оны үш ай бойы апармасаң да, айына, яғни бір күні сол нәрсеге жаңа ипподромға барса, екінші күні бассейнге бару деген сияқты, баланың қызығушылығын ескере отырып, ата-ана бірге жұмыстанған жақсы. Жаңа айтып отырмыз, тіл меңгеру деп жатырмыз, тігін, спорт деп жатырмыз, онлайн курстар қаншама қазіргі таңда. Соның барлығына ең бірінші баланың қызығушылығын тудыру үшін ата-ана өзі айналасу керек. Яғни ата-ана өзі қызығушылық айналыспаса да қызығушылық танытып, соны балаға көрсетіп беру керек. Бала мысалы қиялдау мүмкін. Ол ойлауы мүмкін, жаңағы мен солай айналыссам, YouTube-та бар ғой деп. Бірақ оның ретін білмеуі мүмкін. Қай нәрседен бастайтын. Сондықтан ересек ең бірінші баладан сұрап алып, қыз бала болсын, ұл бала болсын, немен айналысасың, нені сүйесің, неге қызығушылық танытасың деп алып, содан кейін барып, сол нәрсеге апару. Теледидар болсын, жаңағы, енді жаңа айтыватсыз ғой, телефон дейсіз, телефон болсын. Яғни сол арқылы бала тек қана жаңағы
әлеуметтік желіге байланысты ғана болмай, өзінің қызығушылығында қандырып отыру керек. Енді сіз жаңа айтып жатырсыз, тәуелділік туралы да бір сөзіңізде айтып кетіп жатырсыздар. Әрине, қазіргі таңда тәуелділік болмау үшін ең бірінші былай ата-анаға сұрақ қояр едім. Ата-ана немен айналысады? Жұмыстан келгеннен кейін ата-ана бірден не нәрсемен айналысады? Ол өзі бірінші телефон ұстайды. Солай емес па? Ата-ананың өзі телефон ұстайды, жаңа барлық әлеуметтік желіге кіруге тырысады, барлығымен сөйлесуге тырысады, оны кім көреді? Ол әрине бала көреді. Сондықтан бала ойлайды. Яғни ата-ана жұмыстан келгенде бірінші мен емес, бірінші не нәрсе оған құнды? Телефон құнды. Ол олай болса, маған да сол телефон құнды деп ойлау мүмкін. Яғни бала ата-ананың айнасы. Әрине, ата-ананың айнасы, сосын ата-ана жамына кісі айтып кетті, ол үлгі. Ата-ананы не көргенде жаңа айтамыз ғой енді, яда не көрсең ұшқанда соны көресің деп. Яғни осы нәрсені жаңа телефонға тәуелділікті біз байқамаймыз. Жаңа айтып жатыр, мысалы, сіз айтып кеттіңіз сөзіңізде, балабақшаға 2-ге толған, 3-ке толған бала, мен балабақшада да істедім. Сол кезде мен көрдім. Яғни ата-ана бала таңертеңгілік жыламау үшін телефонды ұстатып қояды, мультфильмдер қосып береді, сосын балабақшаға алып келеді. Әлгі бала телефондан көзі жаңағы тапжылмай көзі осы қарап отырып, ата-ана өзі шешіндіреді. Өзі шешіндіріп киімін іледі, баладан жаңа телефонмен бірге кіргізіп жіберу мүмкін, егер балабақшаның ережесіне сай келмесе, сол жерде ғана оны сөндіріп алып кетеді. Бірақ яғни, бала бәрібір жылап қалады. Иә, жылап қалу мүмкін, не болмаса алдап енді кіргізіп жібереді ғой, осыны кешкісін көресің деген сияқты. Бірақ баланың көзі ашқаннан біз бірден оған телефон ұстатамыз. Жылмау үшін. Көрдіңіздер ма? Яғни ата-ананың ең бірінші қатесі, ол тәуелділікті біз өзіміз үйретеміз. Қолдан жасап беріп отырмыз. Үйретеміз. Сондықтан ол емес, одан басқа жылы сөз айту, таңертеңгісін, теледидардан музыка қосу, жаңа жаттығу жасау, таңертеңгілік балаға өзіне жасына сай, таңертеңгілік жаттығу жасаймыз деп музыканың дауысын қойып солай тыңдаса, бала қайталауы мүмкін. Өйткені ол 2 жасында ата-анаға әлі тәуелді. Ата-ана не сұрайды, не талап етеді, ол соған үйренеді. Ал енді жаңа айтқандай 4 жас, 5 жасқа келгенде мен көрген ата-аналарым бар, жаңағы енді жас ата-ана дейміз ғой. Тіпті жаңағы айтып отырмын ғой, ұйықтап кеткенге шейін телефонды қолына ұстатып қоятын ата-аналар бар. Түсіндіңіздер ғой? Осының барлығы қате. Жақсы, қазір сұхбатымыз жалғастырамыз. Сөзіңіз аузыңызда, бізге хабарласқан көрермен бар екен, қоңырау қабылдап жіберейік. Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба, тыңдап тұрмыз. Мен мына баланы, тұңғыш баланы ата-әженің қолына беру туралы сұрақ қояйын деп едім. Менің бауырым бар, яғни үлкен ағам, ата-әженің қолында өскен. Енді есейген сәтте қайтып өзінің ата-анасының қолына берілді. Енді қазір екеуміздің арамыз дұрыс емес, себебі ағам бізді бауырлар ретінде, қалай айтсам екен, бауырлар ретінде жақын таппайды, себебі ол ата-әженің қолында өскен. Мен бұл пікірге келісмеймін, себебі бала ата-ананың қолында өсу керек секілді. Бұл енді қазақтың бір дәстүрінде бар нәрсе ма, қалай өзі? Бұл қаншалықты дұрыс? Мен хабарласқаныңызға көп-көп түсінді. Енді бұл кәдімгі дәстүрлі түрде қалыптасқан. Тұңғыш бала, тұңғыш немере, ата әжесінің баласы деген. Бұл жерде енді көбіне маман ретінде сізге келетін шығар, бұл сұрақ. Бұл ата-ананың жауапкершіліксіздігі ма, әлде қалай? Жоқ, ол ата-ана жауапкершіліксіз деп айта алмаймыз. Ол енді расымен айтқандай бұрын дәстүр болған, баяғы заманнан келе жатырған дәстүр, кейбір енді әрине, кейбір отбасылар сол дәстүрді әлі де сақтап келеді. Негізінде әрине шамалы бұл жерде балаға жаңағы ересектер тарапынан ойлану керек. Ол ең бірінші әже ата ойлану керек. Енді бұл ол туралы мына кісі айтып кетер, бірақ енді әже ата ойлану керек, яғни әрине ол сүйеді, өйткені ол немере, өзінің баласының жаңа баласы дегендей, бірақ осы кезде ойлану керек, баланың өзінің тікелей ата-анасымен ертең баланың қарым-қатынасы бола ма, дұрыс, әлде болмай ма,
деген сияқты. Ондай өмірде көп жаңағы көп я кездесіп жатқан. Я мен өзімнің отбасымда да болды. Менің өзімнің енем кезінде өзінің үлкен ұлын мысалы берген екен. Сол кезде енем біз енді жаңа бала дүниеге әкелгеннен кейін менің енем айтқан, яғни бауырына басты ғой, бірақ айтқан бөлек шығып жатқанда, мен сізге баланы өзім табыстаймын. Өйткені мен басынан өтті, мен өзімнің ұлыммен қарым-қатынасым құру өте қиын болды. Өйткені үлкен кісілер дүниеден кетті. Кетті сол кезде, яғни баламен қарым-қатынасым шамалы болса да енді қалыпқа келмеді деген сияқты. Сондықтан мен сіздердің отбасыңыз соны басымнан өткізген кейін сіздерге балдарыңызды жаңағы табыстаймын деген еді. Енді осы жерде жаңағы ата-анаға енді айтатыным, әрине біз үлкендерге ақыл айта алмаймыз. Кеңес былай қараса бере алмаймыз. Ол үлкен кісілер, ол өздерінің тағдыры бар, өздерінің өмірі бар деген сияқты, өздерінің қалыптасқан көзқарасы бар. Бірақ сіз жас ата-ана ретінде өз балаңызбен қарым-қатынасты құруға құруға тырысыңыз. Яғни осы жерде егер қиындық болып жатса, әрине маманға жүгінуіңізге болады, яғни психолог маманына, бірақ негізінде жолыққаныңыз әрине дұрыс болар еді. Бірақ мен қазір айтып кетсем, ол енді жалпы болып кетуі мүмкін. Яғни қар жағдайға байланысты әртүрлі, иә? Иә, яғни ол кезде әрине сіздің жаңағы өзіңіздің бір мәселеңіз бар, баланың мәселесі бар деген сияқты, ол кезде маман яғни екеуіңіздің ара қатынасыңызды шешуге тырысады, мәселені шешуге тырысады. Енді қазіргі таңда мен сізге айтып кететінім, тек қана өзіңіз баламенен жылы, шырайлы, мейірімді қарым-қатынас құруға тырысыңыз. Ол үшін әрине әжесімен, атасымен жақсы қарым-қатынаста болу керек. Балаға үнемі бару, баламен жеке сөйлесу, егер бала басқа үйде тұрса, яғни ата әжесімен, онда үйге жиі шақыру, сұхбат құру, оның жағдайына, мәселесіне ену. Өйткені бала қазір егер кішкентай болып жатса мектеп жасында, ол өсе-өсе келе, ол мәселе оның жүрегінде қалып қояды. Яғни ол жасөспірім шақта ойлануы мүмкін. Мен ата-анаға керек емеспін. Ата әжем енді үлкен кісі, мені қазіргі таңда түсінбейді. Сонда мен осы дүниеде кімге керекпін деген сияқты реніш қалып, мына жас ата-ана, яғни өзінің тікелей ата-анасына сол ренішті өмір бойы алып жүруі мүмкін. Сондықтан қазірден бастап қарым-қатынасты дұрыстауға тырысу қажет. Тамаша, рахмет жауабыңызға. Енді Шалқай апай, өзіңіздің бауырыңызға басқан немерелеріңіз бар ма? Сіздің көзқарасыңыз қандай? Менің енді мысалы, біз ата-әже болып, қыздың да, ұлдың да балаларын алып, өзіміздің бауырымызға кәдімгідей біз тәрбиелейміз деп алып алған жоқпыз. Ұлдарым өзінің балаларын, қызым өзінің балаларын өздері тәрбиеледі, бірақ ата-әженің өзінің тәрбиесі бар. Біздер жаңағы қазіргі немерелерім, мінекей мына жұма күнін күтіп отырады. 5 күндік сабақ болады, сол күні кішкентай немерем звондайды жаңағы. Әже, сен бі жексен үйде боласың ба, жұмысың жоқ па, спектаклің жоқ па, біз саған келеміз дейді. Сосын кейін жұмысымызға қараймыз. Егер мен спектакльде болмасам, сол күні олар жаңағы жұма күні кештетіп келеді. Ол келгенде барлығы келеді. Үлкені бар, кішісі бар, қыздыкі де, ұлдыкі де. Оны бар енді, оны түгел келеді. Тек ана емшектегісін ғана алып қалады анасы. Қалғандары келіп, сол біздің үйде сол 2 күн тойлайды өздері. Емін еркін әжесінің етін жегісі келеді. Жаңа асамыз, бауырсақ, олар келгенде менде бір табақ бауырсақ дайын тұру керек. Солай тәрбиелеп жатырмыз. Бірақ олардың өзінің ата-анасының тәрбиесі бөлек. Біздің тәрбиеміз бөлек. Біз кішкене оларға жанымыз ашиды. Олардың жаңағы жасама дегенін біз жасатқымыз келіп тұрады. Жеме дегенін жегізгіміз келіп тұрады. Бірақ та менің немерелерім ата-анасының рұқсатынсыз ешнәрсе жасамайды. Мен соған таң қалам. Өте тыңдайды мына ұлымның қыздары. Соткіні кешке қарай ұстамайды. Даже бір күндері балам бәрінің телефонын жинап алады да бірнеше күнге шейін тығып қояды. Бір жерге тығып тастайды, болды. Ұстамайды жаңағы, іздемейді аналар. Сабақ керек уақытында өз сосын береді. Оған дейін бұлар жаңа менің соткім қайда деп жылап жатқанын көрмеймін, мен соған таңғалам. Болды, айтты. Барасың десе барады, келесің десе келеді, болды. Болмайды дегенге болмайды. Солай тәрбие қыздарым, немерелерім. Содан кейін жаңа бізге келеді.
Ал сосын кейін тағы өздерінің айналысатыны бар. Қазіргі мына үшінші класс бітірді. Қызымнан да Айша деген немерем, олдыкі Асыл деген екеуі де суретпенен айналысады екен. Өздерінің білмейді екенбіз. Отырып алып сурет салады, үйге алып келеді де, біздің суретімізді салып береді. Салады да сосын олар салғаннан кейін тастамайсың. Карандашпен салғаннан кейін қойып қоямын, өздері кеткенше тұрады. Сосын жинақ қоямын. Кейін ана үлкен немерелерінің де бұрын кішкентай кезінде салған суреттерін бәрін жинап-жинап қойған мен енді. Қазір енді үлкен ғой, міне. Біреу тіпті тұрмысқа берейік деп жатырмыз үлкен немеремді осы август айында. Демек, бала ата-ананың бауырында болған жақсы. Бауырында болған жақсы. Өйткені бала үшін қиын болады кейін. Не ата-анасын ата-ана деп ата алмайды. Не әжесін тәрбиесінде қала алмайды. Ол бала үшін өте қиын, мен соған өз басым, мен өз басым қиналам. Ондайды көзіміз көрді. Мысалға айтайын, мысалы, мынау Болат Әбдулманов деген актеріміз бар ғой. Сол өзінің туған ата-анасын әлі күнге шейін анам деп айтпадым деп өкініп бір қатты бір мақала жазғаны бар. Анамды ана деп атай алмадым ғой деп. Өйткені ағасына беріп жіберген, фамилиясы бірдей, бірақ әкесінің аты жаңағы ағасы болып кеткен. Сол кешеген осы жерге келіп кетті ғой, сол сонда. Әлі күнге шейін өкінеді ғой сол. Ол баланың өміріне үлкен баланың өміріне өте әсер етеді екен. Әсер етеді. Ал ата-анаға көп жағдайда баланың таңдауын кейде қабылдау қиын болып жатады. Мысалы, қарапайым біз жаңа жаман орта деп жатырмыз ғой. Жаман орта ол көбіне ұрлыққа баратын, есірткі, ішкілік, құмар ойындар. Ал қазір заманға сай неше түрлі тіпті өнерде жаңағы шашын бояған, сырға таққан дейміз, кью-поп стилі, бірақ ол жігіттердің, жалпы сондай сарындағы топтардың жасап жатқан дүниесі, өнері жаңашылдық. Ол жай ғана образ дейміз. Заманауи деп жасап жатыр. Заманауи. Ол балаға ұнауы мүмкін. Бірақ ата-анада, ата-ананың ойында ол дұрыс емес, сен оны тыңдамауың керек деген сияқты балаға бір үзілді-кесілді кейде шешім қабылдатып қойып жатады. Қаншалықты дұрыс? Өзінің таңдауын қабылдамады деп балаға ренжуі, соның кесірінен енді келіспеушіліктер болып жатады. Өзінің таңдауын балаға ренжуі мүмкін балалар. Бірақ дұрыс емес екенін айтамыз ғой. Мысалы, мен қазір немерелеріме осы бастан қатты боянбаңдар деймін. Өйткені сендер жассыңдар, әлі баласыңдар. Мысалы, студент болып жүр, қатты боянатын болса бірден айтамын. Мына қат кірпігің үлкен, неге жапсырдың? Өзің сен баласың қазір. Бетіңде қазір өзіңнің балалық бетің. Кейін біз сияқты үлкейген кезде, жаңа әжім түскен кезде боянарсың деп айтамын ғой. Оны тыңдайды олар. Тыңдайды мен немерелерім. Әр бала әртүрлі қабылдайды. Бірақ айтып отырам мен, неге осылай кидің? Далаға шыққанда тіпті қысқа киме, және көбіне мысалы мына далаға қыдыруға шығады, сонда мынандай спорттық киім киіп шығады қыздар, қыз балалар. Енді өзім мына немерелерім мен көр қазір бәрі деді ғой, енді демалыста, каникулда солардың енді қазір кішкентайларға мынау жазғы лагерьдің керекті өте қазір қажет болып тұр ғой балаларға. Соған жіберсек дейміз. Мысалы, қызым да жаңағы көп балалы ана болып отыр. Келінім де көп балалы ана, солардың енді кішкентайлары қазір осы бастан жаңағы кішкене лагерьге барып ортағын көрсе дейміз ғой, үйдің тәрбиесі өзінше. Бірақ бұлар үйде немен айналысады деп жатырмыз ғой балалар. Бұлардың бәрі жер үйде тұрады. Мен соған қуанамын. Біздер өзіміз солар жер үйге барып далада бір таза ауа жұтқанда рахаттанамыз. Есігінің алдында бала бақшасы бар. Бақшалар бар, бау бақшалар бар. Соған егіп жатыр, күнде звондап қоямыз ғой. Ей, не ектіңдер? Уже күн жылында. Жоқ, бәрі өсіп клубника жеп жатырсыңдар мен. Ой, теріп өзіміз жеп жатырмыз дейді. Сонымен айналысады, кешке қарай, кешкі салқындарда жаңағы суарады, өздерін бәрі сол. Ерте бастан еңбекке баулып жатырмыз енді өздері үшін. Ал жа пісіру дегенді айтып жатырсыз. Қыздарым, немерелерім, мен таң қалдым, бір күн осы үйге қонақ шақырайын десем, ана немерем үлкен бірдеңе пісіріп әкелген, ана осы түнімен бір нәрсе. Мен айтамын, мынаның бәрі соған өздері, міне икемі бар қазір, үлкейіп қалды ғой олар. Оған да енді бақыт бағдар. Оған да өздері қызығып, қазір үйге қонақ шақырамыз десек болды. Әже, мен ананы пісіріп әкеп беремін, әже, мен мынаны пісіріп әкеп беремін дейді. Соған қуанамыз, әйтеуір жаман емес, өз басым ризамын немерелерім, оны тәрбиелеп отырған ата-аналарына ризамын өзім. Жақсы, түсінікті. Енді осы жерде бұл енді балалардың өзінің қалауымен жасап жатқан дүние. Қалауымен өзі жасап. Кейде ата-ана өзінің қалауын, болмаса кейде айтамыз ғой, орындалмай қалған арман. Мен мұғалім болғым келіп еді, бола алмадым. Сен бол деген сияқты өзінің қалауын балаға міндеттеу былайша айтқанда. Қаншалықты бір? Үлкен қателік енді әрине. Әрине, қателік ондай жағдай былай қараса, қайтадан атана дейміз ғой енді расыменен. Атана ең бірінші баланың таңдауын сыйлау керек. Ол үшін
жаңа айтып кеттім, я, негізінде мына психологтар айтады, 7 жасқа дейін бала қалыптасады дейді. 7-ші классқа келгенде, мысалы, 7-ші классқа келгенде бала қандай мамандықты болашақта таңдап тұрғанын білген дұрыс. Ол үшін әрине ата-ана жаңа айтты ғой, енді кішкентай жасынан мектеп табалдырын аттағаннан бастап ол баланы баулай бастайды. Кейбір ата-аналар былай істейді. Өзінің бұрынғы, мысалы, жаңа музыкальный мектеп дейміз, ол музыка мектебіне бара алмаған баласын соған міндеттейді. Ол баланың қолынан келмеуі мүмкін. Бірақ міне осы кезде қате болмайды, егер ата-ана өзінің баласын бірнеше секцияға, бірнеше үйірмеге апарып баланың жаңа қабілетін анықтаса. Әрине, білмейтін болып жатқан әзде ғана ол маманына жүгінуге болады. Бірақ негізінде баланы 99% ата-ана біледі ғой. Баланың мінез-құлқын сезеді, оның қабілетін біледі дегендей. Иә, сондықтан ата-ана соған икемдеу керек. Өткені болашақта жаңа сіз айтып кетіп жатырсыз ғой, қате таңдаған мамандықтар бар. Өзінің мамандығын сүймей отырған қанша адам бар, мысалы. Өзінің жұмысын сүймей отырған адам, ол айналасындағы адамдарға да ол әсер етеді, жағымсыз әсер етеді. Тіпті мысалы болады жаңағы адамдарды қандай жаңа маман болсын, жаңа тіпті әуежайға барғанның өзінде, дүкенге барған кезде, егер дүкенші сізді дұрыс қарсы алмай, яғни күлімдеп, сізге сұрағыңызға жауап бермесе, әрине сізден бірден көңіл күйіңіз түседі. Сол сияқты бала да өзінің қызығушылығын қанағаттандырып тұру үшін ата-ана барлық үйірмеге апарып, оның бақ қабілетін анықтау керек. Ең бірінші таңдау. Сосын осы жерде тағы бір айтып кететін жайт, ол жаңасы айтып кеттіңіз ғой, жаңағы пирсинг деген бар ғой енді бала. Енді бұл менің жаңа маман ретінде ойымша, бала өзіне көңіл аудару. Ең бірінші ол ата-ананың көңілін аударады. Ол ата-анаға мен осыны істеймін, істегім келеді деп жаңағы ультиматум дейміз ғой, солай қою мүмкін. Екіншіден ол ата-анадан ала алмаған махаббатын айналадан алғысы келеді. Өзіне көңіл аударғысы келеді. Сондықтан ол көңілді маған аударса екен десе, әрине қазіргі таңда құлағына, мұрнына, еріне, тағы басқа жағына сурет салу, пирсинг тем жаңағы сырға тағу, тағы немесе жаңағы тіпті мына оранудың өзі өзіне көңіл аудару. Оран өткені мен студент қыздармен сөйлескен кезде, олардың ең бірінші мысалы Құдай туралы айтама деп енді барлығына бірдей топырақ шашпаймын әрине. Бірақ өзім бір-екі қызбен, жаңа бір-екі деймін, енді бір-екі қызбен сөйлескен кезде, олардың ең бірінші несі, мен өзімді өзім ішкі дүниемді білгім келеді, ішкі дүниемді зерттеймін, жаңағы сол арқылы адамдардың көңілін аударамын дегенге әкеп тұр. Яғни жан айқайы дейміз. Ал енді әрине Құдайға сенетін, одан да басқа нәрселер, әрине ол өзінің құқығында баланың. Демек, бала да мінез құлқында өзгеріс болса, болмаса жаңағыдай татуировка салуға, түрлі шашын бояуға, ата-анаға ұнамайтын әрекеттерді жасауы, ол ата-анаға дабыл қағуға белгі, яғни бала сізге мұқтаж, қарапайыммен айтқанда. Иә. Ол көңіліңізге мұқтаж болуы мүмкін, ол махаббатыңызға мұқтаж болуы мүмкін. Осы жерде мен сіздерге айтып жүрейін, мынандай бір кішкентай тәмсіл әңгіме бар. Яғни бала жаңа қыз бала, балабақшадағы қыз бала мамасынан сұрайды. Мама, сен мені ана не үшін жақсы көресің дейді. Сол кезде ата-анасы айтады, өйткені жаңа әжем бағалап тұр ғой, сен өте жақсысың, сен ұқыптысың, сен мен айтқанымды тыңдайсың, істеген жаңағы не нәрсені сұраймын, сен соны орындайсың деген сияқты, солай деп түсіндіреді. Енді анасы айтады, ал қызым сен мен үшін жақсы көресің дейді. Сол кезде қыз айтады, сен өмірде бар болғаныңа жақсы көремін дейді. Көрдіңіздер ол? Яғни бала сіздің бар екеніңіз жақсы көреді, а біз неге баланы солай жақсы көрмейміз? Көрдіңіз ба? Яғни бала сондай махаббатқа ол да ие болу керек. Қалай ата-ана, ересек ата-ана мұқтаж, тап солай бала да мұқтаж. Сондықтан ең бірінші көңіл аудару, яғни осы нәрсені біз үнемі психолог ретінде барлық семинарларымызда, барлық кездесулерімізде айтып жатамыз. Ата-аналарға да, өзіміздің әріптестерімізге де айтамыз. Яғни бала 15 минуттық көңілге мұқтаж.
Атана жұмыстан келсін, қайдан келсін, 15 минут көңіл аудару керек. Бірақ осы кезде мен білем, кейбір атаналарға сол айтқан кезде мен аударамын, мен баламен ойнаймын дейді. Ол кезде әрине ризамын. Бірақ жасөспірім шаққа келгенде біз баланы тек қана тыңдай білу керек, тек тыңдай ғана білмеуіміз керек, оны естіп білуіміз керек. Яғни жаңасы бас сөзіңіздің алдында осы бағдарлан басында айтып кеттіңіз. Яғни жаман жол, өзін-өзі қол жұмсау, буллинг деген сияқты мәселелерді айтып кеттіңіз. Сол кезде бала неге барады? Өзіне көңіл аудару үшін барады. Ең бірінші жан айқай. Сондықтан осының нәрсесі, осы нәрсе, осындай мәселе отбасына туындамау үшін біз кішкентай жасынан бастағанымыз дұрыс. Яғни атана ересек, осы кезде яғни бірыңғай атана кінәлі, немесе бірыңғай мұғалімдер кінәлі деп айталмаймыз. Барлық ересектер кінәлі. Өйткені бала дүние келгенде, жаңа біз айтамыз ғой, періште, періште деп мысалы, расымен сол періштеден монстр шығаратын, яғни біз ересектер дейміз ғой. Яғни өзіміздің өмірімізге қалыптаспаса, бізге біз айтқандай сәрекетті орындамаса, біз ол баланы бірден жақсы көрмейміз деп шыға келеміз. Негізінде бала ол мұқтаж. Қандай? Көңілге де, махаббатқа да. Сондықтан оны уақытылы мөлшермен беріп тұрған дұрыс. Осы жерде психологтың сатир деген психолог айтқан екен, яғни баланы жақсы көру үшін күні 8 рет құшақтау керек дейді. Ал енді бала өзін отбасында болсын, әлемде бақытты сезіну үшін 15 рет құшақтау керек. Сондықтан баланы, яғни бала, қыз бала болсын, ұл бала болсын, қандай жаста болса да, ол мұқтаж. Сол нәрсесін біз толтыруымыз керек. Сол кезде жас өспірімдік шақ болсын, қандай шақ болсын, тіпті білесіздер, 45-50-ге келгеннің өзінде анамыз дүниеден озып жатса, біз жылаймыз, мысалы. Яғни ала анаға, үлкен ата анаға бізде мұқтаж біз деген сияқты ой. Сондықтан өмір бойы бала мұқтаж болмау үшін біз кішкентай жасынан сол нәрсеге көп көңіл аударуымыз керек. Әрине, дұрыс, өте дұрыс. Көрермендеріміздің есіне сала кетейік, біз дәл қазір тікелей эфирдеміз. Байланыс номері 22-11-55. Айтар ой пікірлеріңіз, меймандарымызға қояр сауалдарыңыз болса, мархабат. Енді демек балаға ата-анадан шартсыз махаббат берілді. Әрине. Енді шартсыз махаббат дегенге кішігірім тоқталайықшы. Бізде енді көрермендердің арасында жас аналар өте көп. Өзіңіз сияқты ақ жаулықты әжелер де көріп отыр. Бірақ үлкен кісілер біз көбіне біз кезінде осылай тәрбиеленгенбіз деген өзінің бір ережелері бар, арнайы сонымен тәрбиелейтіндей көрінеді кейде. Яғни кейде айтасың ғой, енді анаңа өкпеңді айтып дұрыс айтасың, расымен бала неше жасқа келсе де ана әрқашан айтады ғой, мен үшін баласың деп. Сол кезде бір өкпеңді айтып, мені жақсы көрген жоқсың, осындай жерде әсіресе балаларда көңілде өмір бойға қалып қояды, кішкентай бір кішкентай кезіндегі болсын, әрі тұршы деген сияқты сөздердің өзі реніш қатты қалып қояды. Сен сол кезде мені жақсы көрген жоқсың, сен осы кезде мынаның мамасы мені құшақтағанда сен мені құшақтаған жоқсың деген сияқты реніштерін айтқанда біздің тәрбиеміз солай болды деп жауап береді. Енді бұл айналып келгенде баланы өзінің тағы да бір қалауына, өзінің таңдауына сай тәрбиелеуіне алып келеді. Енді осы жерде біздің жас ата-аналарға әсіресе айта кетейікші, тағы балаға қалай өзінің махаббатын жеткізген жөн, жаңағы шартсыз махаббат деп жатырмыз ғой, шартсыз махаббаттың ішіне не кіреді? Ол жерде жаңа бір психологтар айтады, құшақтау керек күніне, өзіңіз айтып отқандай бірнеше рет 15 минут көңіл бөлу дейсіз, одан бөлек бізде бір кейде әңгіме де жетпейтін сияқты, қарапайым қарапайым әңгіме сөйлесу. Жасөспірім түгілі кейде балалы ананың өзі анаға мұқтаж болып тұратындай. Дұрыс, дұрыс, дұрыс айтасыз. Енді осы жерде жаңағы шартсыз махаббат дейсіз ғой, осы шартсыз махаббаттың атана тарапынан 10 түрі бар. Яғни осы жерде енді мен тек айтып кетейін, кеңес ретінде жас ата-аналарға. Қазіргі таңда Олжас Сейітов деген жас психолог бар. Сол кісінің «Воспитание с точностью математики» деген кітабы жарық шықты. Сол кітапта, яғни атана шартсыз махаббат, яғни өзі тарапынан қандай махаббат мысалдармен келтірген. Яғни біздерде кейс дейміз ғой, осылай атана бізге келген кезде сол атананың әңгімесін қорытындылай келе кеңес беріп отыратын кітап.
Сондықтан сондай кітапты оқ, сол кітапты оқса, ол көп нәрсеге жауап табады. Яғни, осы кезде жаңағы балалық шақтағы жарақатсыз айтыватсыз ғой енді. Реніш бар, өкпе бар. Әрине, біздерге атана келген кезде, мысалы, жаңа жеке кеңеске келген кезде, біз сөйлескен кезде, атана, мысалы, бір сұрақпен келеді. Яғни, баланың тағдыры, баланың мәселесі тіпті баланың мамандық таңдау жаңа айтқандай, сондай мәселемен келеді, бірақ жеке сөйлесіп ата-анамен сөйлескен кезде, яғни бала туралы, баланың тәрбиесі туралы сөйлесіп кеткен кезде, бірден ата-ана өзінің өкпесі туралы айтып кетеді ғой. Яғни ол түп тамыры қайда жатыр? Барлық ересек болсын, ата-анада жатыр. Ата-ананың жаңа балалық шағында жатыр. Сондықтан жаңағы айтып кетеміз ғой, яғни осы кезде бала өзін балалық шақта бақытты сезіну үшін жаңа айтып кеткендей, жоғарыда айтып кеттім ғой, яғни құшақтау, одан кейін жиі сөйлесу, жиі сөйлесу дегенде жаңа тек қана тыңдау емес, естіп білу деген сияқты, одан кейін мақтау, тым асыра мақтау емес, бізде бар ондай жаңағы, енді көбіне әжелерге ол былай қарағанда простительно деп айтамыз енді. Бірақ ата-ана тарапынан тым асыра мақтап жіберу, мысалы, болат бізде кейбір балалар жаңа сурет салған кезде, яғни, мысалы, жаңағы төрт бірш суретін салсын, бұл не нәрсе деген кезде, бұл піл деп айтуы мүмкін. Ой, қандай, вот сол пілді суреттеу арқылы, сол пілді неге салды бала? Қандай махаббатпен салды, неліктен салды, соны баламен сөйлесу арқылы анықтауға болады. Бірақ сол жерде, сен өте керемет салдың, өте жарайсың деп, тым асыра мақтамау керек. Яғни, пілдің негізгі жаңа пілдің суретін көрсету керек. Осы пілге ұқсатып салу көрсете білу керек. Яғни карандашпенен жағына, яғни оны шынайы түрде көрсету. Сонда жиі біздер ата-аналар тым асыра мақтап жіберетін кезіміз болатын тағы да бір осындай жағдай бар. Қонақ келгенде бала тақпақ айтты. Айтпайым десе де айт, мысалы, иә? Ойнап жүрген баланы жұмысынан, яғни ойыннан алып келіп, тақпақ айтқызамыз. Әрине, ең бірінші қате ол десек, екінші қате ақша бергіземіз, мысалы. Ондай да кездер кездесіп жатады. Сондықтан ол үлкен де бір қате. Яғни балаға біз ата-ана ретінде, ересек ретінде дұрыс тәрбе беріп жатырған жоқпыз. Болашақта бала біріншіден, иә, ол ойлайды. Яғни, осы мен кішкентай нәрсе арқылы ақша ала аламын. Көрдіңіздер ғой? Жауапкершілік болмайды, еңбегім, да, яғни бір тақпақты жаттау арқылы менің еңбегім осылай жария ете алады. Яғни сол арқылы мен оңай тез ақша таба аламын деп ойлап қалыптасу мүмкін. Қалыптаспайтын да кез болады. Әрине, ол барлық отбасында, барлық жағдайда бірдей емес, әрине. Бірақ соның енді кейбір кейіптері, яғни өмірде кездесіп жатқан жайттар ғой. Ал өбектеу, гиперопека дейміз. Иә, гиперопека. Баланы шектен тыс жағдайын жасау. Yeah, yeah. Осы жерде гиперопека деп енді тағы да балалық шақтан бастаймыз ғой енді. жаңағы балабақшадан бастаймыз. Бізде менде бір сондай жағдай болды. Яғни балабақшада істегенде менімен бір әріптес істеді, иә? Балабақша баласын алып келе жатыр таңертеңгісін. Екі бала, бір қыз, бір ұлын жетектеп келе жатады. Екеуі де жылап келе жатыр. Екеуін түрткілеп, ұрсып алып келе жатыр. Жаңа менің әріптесім, мен артында келе жатырмын, қарап. Яғни ол келді, яғни балаларын жаңа балабақшаға кіргізді, өзі сосын жұмысына кетті, өзінің шаруасын істеді. Енді кешкісін жаңағы әріптесім көрсем, жаңағы балаларын қарсы алып жатыр. Яғни ол сүйіп жаңа күн ұзақ көрген жоқ қой енді. Соны сүйіп, жаңа құшақтап сүйіп. Сосын мен айтам ғой, яғни осындай махаббатыңды сен таңертең неге бермейсің? Күн ұзақ сен сол махаббатты бала мұқтаж. Көрдіңіз ғой? Ол солай деп ойлайды. Сол кезде мен ата-ана, яғни маған менің махаббатыма мұқтаж ата-ана, менің барлық нәрсемді орындайды. Дүкенге барсам, зат алып береді. Жыласам, да, тапсырмамды орындайды деген сияқты, осы жерде кішкентай манипуляция басталады. Түсініңіздер ғой. Осындай жайттар да кездесіп жатады, яғни өмірде. Сосын жасөспірімнің шақта менде бір жағдай болды, енді ол шамалы енді ол ауырлау жағдай. Яғни мен колледжде жұмыс жасаған кезде, әрине жандай бұзақылық жасаған бір бала болды, 16 жаста.
Әрине, бұзақылық жасаса, біз ол жаңа атанасын шақырамыз. Әрине, ер бала болғасын, біз ер атананың, яғни әкесінің келгенін жақсы көреміз. Яғни, талап етпесек те, енді сұраймыз. Сол кезде әкесі келіп, баланың көзінше біздерге, яғни мен психолог отырмын, жаңа тәрбие жөніндегі орынбасар отыр, әлеуметтік педагог, куратор отыр, жаңа класстесі дейміз. Яғни осы кезде ата-ана, яғни бұл балаға бірден мінездеме беріп кетіп жатыр. Бұл тыңдамайды. Кешкісін жүрме десем тыңдамайды, кешкісін далаға шығып кетеді. Не істейм дейді, не істейді, келем дейді, келеді, колледжге бар десем бармайды, тұр десем тұрмайды. Яғни балаға солай мінездеме берді атана. Сол кезде мен тыңдап отырдымна, былай деп айттым. Атана, сіз білесіз ба, әлі кеш емес. Мүмкін бұл баланы балалар үйіне өткізіп жіберейік. Деген кезде атана маған, енді әрине ашумен қарап, сіз не айтып тұрсыз дегендей маған солай деді. Сол кезде мен былай деп айттым. Яғни көрдіңіздер ма, баланың көзінше біріншіден сіз одан отказ беріп тұрсыз. Сіз уже мен, маған ол бала қажет емес деген сияқты келтіріп тұрсыз. Ал ол біз басқа адам. Яғни ол бала үшін біз екінші адамдармыз. Екінші топтағы, яғни біз шет былай қараса атанадан басқа адамдармыз. Сол кезде бала қалай қабылдайды деп ойлайсыз? Яғни баланы әрине шығарып жібердім де, сол кезде айттым атанаға. Мүмкін балалар үйіне өткізеріміз, мүмкін балалар үй тәрбиелейді деген кезде. Көрдіңіздер ме, атана сол кезде ғана ойланады ғой. Сол кезде ойланады. Бала оған керек екен. Мен айтамын, неге сіз соны мектеп кезінде ойланбадыңыз? Балалық шағында неге ойланбадыңыз? Өйткені біздің жаңағы бақытты қарттығымыз ол балаларымызда ғой. Ал балаларымыздың, яғни ол кезде маған осы бір жақсы күшті әсер еткен бір кезең, мен мына біздің клиника әйгерімге бір кезде бір демалыс күні, біз енді былай 5 күн жұмыс істегесін қолымыз істемейді, ол бір демалыста барған кезде үлкен әжесін бір немересі апарып тұр жаңа УЗИ-ге. Сол кезде жаңағы мен енді кезекте отырмыз, адам енді өте аз демалыс күні ғой. Сосын мен ана баладан сұрадым. Сен кім боласың? Әжесін кіргізіп жіберді. Сосын сен кім боласың деді, мен немересімін деді. Мен айттым, балалары қайда енді деп жаңа әжені дедім. Мама папам жұмыста деп сөйледі. Сосын мен айттым, бірге тұрасыз ба деп едім, жоқ, біз бірге тұрмаймыз, бірақ әжем ауырым қарап қалды деді. Сол кезде мен деген мақты ана балам қатты сыйлап кеттім. Яғни осы кезде УЗИ-дегі жаңағы маман шықты да, балақай сен келші, мен шақырып алып жаңағы диагнозын түсіндірейін деп тұр ғой. Яғни енді кіріп кетті әрі қарай енді өздерінің жұмыстарын, бірақ мен әлгі балаға деген сондай бір сыйластығым, махаббатым, дұрыс берген тәрбие. Яғни бөлек тұрған әжесін ауырып қалды деп әкеліп тұр. Яғни осындай кезде мен айтам, бізде жастар жаман емес. Айтып отырым ғой, бәрі періште, бірақ оны тәрбиелейтін әр отбасы. Сондықтан соған көп көңіл аударғанымыз жөн деп ойлаймын. Яғни бақытты қарт болу үшін. Біздің бағдарламамыздың аяқталуына бірер минуттар қалған екен. Бүгінгі тақырыпты қорытындылай. Қысқа да нұсқа. Жалпы жас аналарға, ата-аналарға кеңестеріңіз бен тілектеріңіз болсын. Енді бүгінгі хабарды көрген барша көрермен біраз пайдалы ақпаратқа қанық болды деген ойдамын. Өйткені құнды дүниелер айтылып жатыр, маманның тарапынан кеңестер де айтылып жатыр. Соған құлақ ассаңыздар, енді нәтижесі керемет болады деген ойдамын. Көбіне біз жалпы маманға, психолог маманға баруды кішкене бір ұят санайтын, әлде бір сондай деңгейдеміз ғой. Бірақ осылай айтылған ақпараттың өзінен өздеріңізге, өздеріңіздің кәделеріңізге, пайдаларыңызға жаратасыздар деген ойдамыз. Енді сіздерден соңғы сөз болсын. Соңғы сөз деп айтайық енді. Жақсы әңгіме қозғалды, бала туралы, тәрбие туралы, мінекей ата-анасы менен ата-әжелерінің тәрбиесін. Жас отбасыларға айтар едім, сол көп көңіл бөлсін балаларға. Өздері көбісі жұмыста болады, жұмыс емес, үйде отырған ата-аналар бар. Көбіне қазіргі жазғы кезде балаларға өте сақ болса деймін. Қазіргі жазғы кез өте балаларға қауіпті кез. Қазірдің өзінде естіп жатырмыз ғой, суға барып балалардың суға кетіп жатқан, балалардың жоғалып кетіп жатқан, осының барлығы бізге жүрегімізге қатты әсер етеді.
Тіпті кейде сондайды телевизордан естіген кезде жаман боласың. Өзіңнің бөтен біреу болса да жаман. Сондықтан балаларға сақ болайық атана. Жазғы кез, қауіптен сақтасын балаларды. Көп көңіл бөлейік, қазір жазғы демалыста балаларды анда жіберіп, мында жіберіп, өздеріне ерікті беріп қоймау керек кішкене балаларға. Үлкендерге де қатты бақылау болсын дейм үлкендерге. Сондықтан ата-аналар балаларыңызға жақсы тәрбие беріп, осы біздердің кішкене әңгімеміз сіздерге әсер етсе дейміз. Бізде сол өздерің сияқты балалар тәрбиелеп, немерелерге де қазір көңіл бөліп отырған әжелеріміз. Дұрыс айтасыз. Өте керемет, бұл кісінің сөзіне қосыламын. Яғни қазір енді жаз мезгілі, қандай бала дүние келсе де сол баланы жақсы көреміз. Сондықтан әрбір ата-ана үшін жаңа айтқандай жантүгершілік жағдай, жаңа айтып кеткенде әр ата-ана тіпті кішкентай қолын кесіп алғанның өзінде жаным шығып кете жаздайды. Сондықтан баланы біз сүйеміз, бірақ соны дұрыстап сүйе білу, соны жаңағы бақылау арқылы тәрбиелеу. Яғни осы кезде, осы жерде айтатыным, яғни ата-ана ең бірінші өзінен бастау керек. Өзіне не нәрсе керек, өзінің мұқтаждығын орындау деген сияқты. Мен бір өзім психологқа барған кезім болды жас кезімізде. Сол кезде мен баяғы жаңа айтқандай қызымның тәрбиесі туралы уайымдап барған кезде маған айтты. Қызыңыздың бақытты болғанын қалайсыз ба деп. Мен әрине қалаймын деген кезде айтты. А сіз өмірде бақыттысыз ба деді. Сол кезде ойланып қалдым. Сондықтан мен ол айтты. Егер ата-ана бақытты болса, бала өмірде бақытты болады дейді. Сондықтан бірінші бақытты, яғни өзімізден іздейік, өзіміз бақытты болайық. Жамна кісіні айтып кеткендей сақтанып жүрейік. Жақсы, көп-көп рахмет. Жақсы, рахмет сіздерге шақырғаныңызға. Уақыттарыңызды бөліп, арнайлап студиямызға келіп сұхбат бергендеріңізге алғыс білдіреміз. Отбасыларыңызға амандық, дендеріңізге саулық тілейміз. Ал құрметті көрермен, бізге берілген уақыт осымен тәмам. Әр апта дүйсенбі 12:00-де Ақтөбе арнасын қосуды ұмытпаңыздар.